Сәлем әлем. Біз күнделікті қолданып жүрген WhatsApp-тың тікелей бәсекелесі Telegram деген мобильді қолданба туралы сіз білесіздер ме? Қазір Telegram өте жылдамдықпен WhatsApp-қа жетіп бара жатыр. Көптеген елдерде Telegramда WhatsApp-тан да көбірек қолданады. Бірақ біздің Қазақстанымызда емес. Алайда осындай даму жылдамдығымен бір жылдан кейін Қазақстанда Telegram WhatsApp-тан да танымал болып кетеді десек, біз қателеспеспіз. Саяхат YouTube арнасына қош келдіңіздер. Қазір біз сіздерге Telegram туралы 10 шындықты айтып береміз. Ал кеттік. Адамдардың көбі Telegram деген мобильді қолданбаны Павел Дуров жасаған деп ойлайды. Алайда бұл олай емес. Өйткені Павел мен оның ағасы Николай Дуров екеуі өздерінің ВКонтакте желісіне хат алмасуды жасыратын бағдарламаны тексеру үшін Николай Telegram деген қолданбаны жасаған. Осылай Telegram пайда болған. 2013 жылы Павел Дуров Телеграмда оның хат алмасуын кімде-кім хакерлік іспен бұзып хаттарды көрсе, сол адамға $200 000 берем деп конкурс жариялаған. Сол конкурспен ол Телеграмның нашар жағын дұрыстайын деді. Алайда бүгінгі күнге дейін Телеграмда алмасқан хатты бұзған адам әлі де табылмаған. Өте танымал Telegram жарнама арқылы үлкен ақшаларды таба алса да, олар жарнамамен айналыспайды. Және де Telegram неше жыл бойы бар болса да, олар жарнамаға бірде-бір ақша жоймаған екен. Телеграмның келесі ерекшелігі оның барлық мәліметтер базасы бүкіл әлемде әртүрлі елдерде орналасқаны. Сингапурда, Сан-Францискода, Лондонда және тағы да басқа қалаларда. Осыған орай Телеграмның жылдамдығы өте жоғары, ал басты офисі Германиядағы Берлинде орналасқан. Бәріміз біз білеміз, бұрын ВКонтакте желісінде өлең тыңдау тегін болатын еді. Алайда Павел Дуров ВКонтакте желісін сатып тастағаннан кейін, ВКонтактенің жаңа иелері өлең тыңдау үшін ақша төлеуге мәжбүрлетіп жатыр. Енді сіз тегін өлең тыңдағыңыз келсе, Павел Дуров Телеграмда тегін өлең тыңдайтын мүмкіндік жасаған болатын. 2017 жылдың 3 сәуірінде Санкт-Петербург қаласында метрода лаңкестік шабуыл орнаған. ФСБ-ның айтуынша лаңкестер шабуылды ұйымдастыру үшін Telegram арқылы сөйлескен болатын. Осы оқиғаға Павел Дуров былай деген: лаңкестер қалай болса да хат алмасатын жерді бәрібір табады. Сондықтан Телеграмның оған қатысы жоқ. Негізі Telegram жүйесі лаңкестердің сөйлесетін чаттарын тауып, сол чаттарды жауып жойып жүреді. WhatsApp-тың бас директоры Ян Кум Павел Дуровқа және оның телеграмына былай деп жамандап сөйлеген болатын: Павел Дуров тек Facebook пен WhatsApp-қа ұқсас заттарды жаса алады. Ода ешқашан өзінің идеясы болмаған. Тек барлық жақсы затты нашарлап көшіре береді. Ал Павел Дуров сол сөздерге үндемей, WhatsApp-тың ең шамалы жақтарын айтып тастаған. Бірнеше жыл бұрын Бразилияда WhatsApp бірнеше күнге дейін істемей қалған болатын. Сол кезде Телеграмға 7 миллионнан астам адам көшкен. 2016 жылы Рим папасы өз шәкірттерімен жай ғана халыққа арналған чат ашыпты. Сол чатта Рим папасы дін туралы дұрыс заттарға үйретеді екен. Рим папасынан Telegram туралы не айта аласыз деп сұрағанда, ол былай депті: ол WhatsApp сияқты, бірақ одан да жақсы. Telegram тіл жағынан өте жылдам дамып жатыр. Оның иелері орыстар болса да, Telegram орыс тіліне тек 2017 жылы аударылған екен. Алайда WhatsApp-та тіл аударылымы саны Telegramнан да өте көп. 2017 жылдың 16 қазанында Мәскеу соты Телеграмға 800 000 рубль көлемінде айыппұл салған болатын. Оның себебі Телеграмның ФСБ-ға халықтың хат алмасу мәліметтерін беруге бас тартқаны үшін. Дуров айтуы бойынша бұл заңсыз зат, және де Ресей конституциясына сәйкес келмейді. Содан кейін Павелға заңгерлерден көптеген ұсыныстар келген екен. Сол ұсыныстардың біреуін ол қабылдаған болатын. Әзірге осы. Егер сізге осы видео пайдалы және ұнаған болса, лайк басып, ұнағанын көрсетіп жіберіңіз. Және де біздің арнамызға жазылып, басқа видеоларды қарауға ұсынамыз.